Эй, тәкаппар дүние, маған да бір қарашы. Танисың ба сен мені, мен қазақтың баласы. Тағы жұрт деп тағы да танымассың, білмессің. Өйткені мен қазақпын, англичанин емеспін. Танисың ғой сен оның өзінен бұрын мылтығын, дәріптейсің қасиетін, адамы түгіл итінің. Мен де оны бір кезде етігінен танығам. Қадай басып өкшесін далама кеп қаңғыған. Тағы дейтін халқымды, дозақ дейтін даланы, кен қазам деп көр қазып ақтаратын моланы. Жылап жатса бір қазақ, күлуші еді-ау ол өлі. Соның бәрі сұрқия, сұм патшаның әлегі. Екі аяқтақ патша, көп батырды шеңгелін. Сар далада сарғайдым, қасіретпен шөлдедім. Қазақтың қаймақтарын қалқып алып, қан қақсатқан 37-нің зобалаңы 50-ші жылдары қайтадан қайталанғаны есте. Сол бір кезеңде ұлттың сөзін сөйлеген талай асылдар жер ауып, ит жеккенге айдалды. Осы уақытта ұлтшыл деген әңгіме Қасымға да телінген. Өйткені ақынның әр өлеңінен қазағым деген сөзден бөлек азаттықты аңсау басым екенін оңай тауып алуға болады. Әрі туған елін жырға қосқанда жүрегімен жан қуатын, шабытын аямай, беріле, өртіне, езіле жырлайды. Қазақстан дейтін менің бар елім, жатыр алып жарты дүние әлемін. Бұл даланы анам жаспен суарған, бұл далада атам қолға туалған. Бұл далаға жылап келіп уанғам, бұл даланы көріп алғаш қуанғам. Бұл далада өскен жанда жоқ арман. Ұлтшыл аталғанымен Қасым қуғыннан аман қалады. Есесіне тұрмыстың теперішін көп көреді. Соғыс бітіп, ел есін жиып, еңсе тіктей бастаған кезде де ақынның кем-кетігі түгенделмейді. Бұл кезде өзі сүйген Сақып Жамалмен Алматыда қайта